Құрметті YouTube көрермендер, бүгін Корал Майн суы қысқаша экспериментті көрсетемін. Келесі видеоны қараңыздар. Біздің су тірі су, микро, макро элементке бай. Қайырлы күн, ханымдар, қыздар, қалайсыздар? Мынау менің 20 январьда туған күніме келген букет. Міне, банкіге салып, астына сәл пәл су құйып, Корал майын салып қойып едім, бес алты штук. Бүгін қарасам, бәрі тірі, мынандай жапырақтар шыққан. Қазір көрсетемін. Міне, қараңыздар, көрініп тұр ма? Мындай жапырақтар шығып жатыр, өсіп жатыр, тіршілік бар. Барлығы сондай, міне, барлығы, міне. Енді бұны жұмысқа апарып, топыраққа егіп қоямын, тамырлансын деп. Міне, бәрі тіріліп жатыр, көрдіңіздер ма? Корал суының құдіреті. Іштеріңізге барған кезде де осылай тіршілік жасайды. Көрдіңіздер ма? Корал суы осылай жұмыс жасайды.